Бұл Нұртасовтар әулеті. Олар денсаулық басты байлық екенін біледі және барынша өздеріне күтім жасайды. Алайда қанша күтінгенмен адам болған соң ауырып сырқамай тұрмайды. Сол кезде емханаға барады. Ал онда ұзын сонар кезек. Кейде қажетті маман да табылмайды. Бұл кезде не істеуге болады? Міндетті әлеуметтік сақтандыру. Сақтандыру арқылы көрсетілетін медициналық қызметтің сапасы артады. Бұл мамандар арасында бәсекені арттырады. Өзіңіз қалайтын медициналық мекемені, дәрігерді таңдай аласыз. Дәрі-дәрмектің қолжетімділігі артады. Өйткені тегін берілетін дәрілердің саны көбейеді. Ең бастысы, Нұртасовтар медициналық сақтандыру үшін еңбекақысының 2% ғана төлейді. Ал олардың балалары мен ата-анасы тегін қызмет алады. Төлем жасаудан босатылатын адамдар. Балалар, зейнеткерлер, көпбалалы аналар, Отан соғыс ардагерлері, мүгедектер, жұмыс істемейтін аяғы ауыр әйелдер және баланы 3 жасқа дейінгі бала тәрбиелеп отырған ана, жоғарғы оқу орнында оқитын студенттер, құқық қорғау органдарының қызметкерлері. Нәтижесінде отбасының денсаулығы сенімді қорғалады.